Ал құрмет жақсыларым, енді мынау сарсуларды таныстырғым келеді. Мына бізде жаңағы 3 түрлі сарсу шыққан. Көрдіңіздер ма? Бұл жерде енді қазіргі таңда менің қолданып жатқаным подтягивающий для зрелой кожи. Енді жаңағы жас ұлғайып келе шыққан терілерге кәдімгідей күтімге арналған осындай түрі. Енді бұның өзінің міне осындай пипеткасы дейін бар. Истері өте әдемі келеді. Осындай жаңағы сарсуларыңызды қолданып отырмын. Осы 3 түрінде міне мынау болғанда қараңыздар, жаңағы ниацинамид дегені бар. Бұл жаңағы тегіс емес тері, тесік беті бар. Жаңа өте сезімтал, сосын жаңағы беттің тері тегіс емес болса, осы жаңағы сарсуды сіздер жағу арқылы беттің терін тегістей аласыздар. Ал енді мынау болғанда қазір жаңағы менің жағып жатқан жоқ, бұл осы мынау қазір менің жағып жатқан мына түрлеріңіз міне осыныкі. Мына жаңағы зрелый кожи. Кіте жаңағы жас ұлғайып келе шыққандағы терді сақтау мақсатында арналғаны. Ал мынау болғанда бізде енді кәдімгідей сезімтал жаңағы бетке, сосын кейін беттің тері құрғап кететін кісілерге беттің терін ылғалды болдыруға арналған түрі. Сондықтан осы сарсударды алып сіздер қолдану арқылы денсаулықтарыңызды жақсарта аласыздар. Іште ішіп күшті болып жатсаңыздар, енді соның әсерін сырттай да осындай сіздер жаңағы беттеріңізді әрине бірінші тазартып аласыздар. Сосын кейін тазарылған бетке осы жаңағы 2-ақ тамшысын алғанда толыққанды жайылып әдемі жағылады. Сосын кейін тез сіңеді. Сосын кейін сіңгеннен кейін барып түн болса түнгі креміңізді, күндіз болса күндізгі кремдеріңізді жағып аласыздар.